Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар? Бүгін сіздер менен 6 сынып қазақ тілі пәнінен 4 тоқсанның 9 бөлім әлемдегі ірі кітапханалар 1 параграф кітапхана мен кітаптың маңызы деген тақырыптағы сабақты бастауға рұқсат етіңіздер. Кітапхана мен кітаптың маңызы. Сабақ мақсаты мәтіндерді мәнерлеп оқи алады, мазмұнын түсінеді, сол оқыған мәтіндеріндегі негізгі және қосымша ақпаратты анықтайды, ақпаратты анықтағаннан кейін жинақы мәтін жазады, көтерілген мәселені анықтауға бағытталған нақтылау сұрақтарын құрастыру. Бағалау критерийі: оқушылар мәтіннің мазмұнын түсінеді, негізгі және қосымша ақпаратты ажыратып, жинақы мәтін жаза алады, көтерілген мәселені анықтауға бағытталған нақтылау сұрақтарын құрастыра алады. Олай болса, оқушылар, бүгінгі 1 тапсырмамызды бастауға рұқсат етіңіздер. Оқушылар, сіздердің кітаптарыңызда 1 тапсырма бізге былай беріліп тұр. Мәтінді алғаш бірге оқимыз. Мәтінді оқып болған соң, сол оқыған мәтіндегі негізгі және қосымша ақпаратты анықтаймыз. Олай болса, оқулықтарыңызды қолдарыңызға алып, 1 мәтінді қане оқиықшы оқушылар, дайынсыңдар ма? Ал бастап оқиық. Кітап адамзат баласының баға жетпес асыл құндылығы. Білімнің биік белестеріне жетелейтінде кітап. Француз жазушысы Дени Дидро адамдар кітап оқуын қойса, ойлауын да қояды деген. Ал дана халқымыз кітап қазына деген. Кітап оқыған адамның ақыл ойы, білім парасаты кітап оқымаған адамға қарағанда әлде қайда жоғары болады екен. Олар қоғам өміріне белсенді араласып, үнемі ізденісте жүретін көрінеді. Мұны ғалымдардың зерттеулері де растап отыр. Бүгінгі жастар бос уақытында немен айналысады? Көзіміз көріп жүргендей, олардың көпшілігі түрлі әлеуметтік желілердегі, ғаламтордағы жаңалықтармен танысып, жұлдыздардың жеке парақшаларын ақтарумен уақыттарын өткізіп жатыр. Бұл әрине көңілге кірбің ұялатады. Уақыттарын өздеріне керексіз дүниелерге арнағанша, кітап оқуға жұмсаса, құба-құп болар еді. Бүгінде кітап оқу үшін бар жағдай жасалған. Кітапханаға бармай-ақ ғаламтордан кітап оқу мүмкіндігі пайда болды. Оқитын кітабын телефонға жүктеп алып, кез келген жерде, кез келген уақытта оқуға болады. Тек кітап оқуға деген ықылас болса болғаны. Енді оқушылар, мәтінмен таныстыңдар, оқылған мәтін сіздерге ұнады ма? Жарайсыңдар. Мәтін не жайында екен? Тамаша. Мәтіндегі негізгі ақпараттар не жайында? Дұрыс, кітаптың маңызы жайында, Ал қосымша ақпаратты қалай ойлайсыңдар? Енді қараңыздар, оқушылар, адамның өміріне, сіздердің жаңағы осындай рухани азық алу үшін кітаптың маңыздылығы қанша екен? Жарайсыңдар. Кітап пен кітапхананың қандай байланысы бар? Кітапханашының осы кітаппенен таныстырудағы қоғамда алатын орны қандай? Ой, тамаша. Сіздер өздеріңіз осы кезге дейін қандай кітаптар оқыдыңдар? Керемет. Сонда адамның өмірі үшін кітаптың маңызы ерекше екен, Мәтін мазмұны бойынша түсіндіңіздер ма? Керемет, жарайсыздар. Олай болса, келесі тапсырмамызды орындауға рұқсат етіңіздер. Біздің келесі тапсырмамыз жаңағы сіздер оқыған мәтін бойынша серпілген сауал деген әдіс бойынша сұрақтарға жауап берейік шығане. Дени Дидроның кітап туралы пікірмен келісесіңдер ме? Тамаша. Кітап оқудың ойлаумен байланысын қалай түсіндіруге болады? Ойлау мен кітап оқудың байланысы қанша? Кітап оқыған адамның соны оқып, соны бір машыққа айналдырған адамның ойлау дәрежесі қалай болады екен? Тамаша. Халқымыз кітапты неге қазынаға бағалаған?
Не себепті қазынаға балап отыр? Кітапты үлкен бір керемет, табылмас қазынаға балап отыр. Дұрыс, себебі кітап рухани неміз біздің. Ой, жарайсыңдар. Жақсы оқушылар. Жақсы кітап жан азығы дегенді қалай түсінесіздер? Адам бір кітапты оқығанда ләззат аласың. Сол кітап сенің бір жаңағы керемет, қымбатты байлығың айналады. Мысалы, ата-аналарыңыздан да сұрасаңыздар, қай кітапты оқыдың, қай тақырып, қай кітап ұнады, қай ақын жазушының десеңіздер, оқыған бала кезде оқыған кітаптар есіне түсіп сіздерге айтып береді. Жарайсыңдар. Өте тамаша, керемет сұрақтарға жауап бергендерің үшін рахмет. Енді біз жаңағы 3-ші тапсырмаға өтейік. Бұл оқушылар кітаптарының 158-ші парағындағы жазылым тапсырмасы. Дескриптор негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктеп алады, жинақы мәтін жазады, сол жазған мәтініңізден істеудің түрлерін ажыратады. Енді оқушылар, естеріңізде болса, біз 3-ші тоқсанда істеу деген тақырыпты өтіп едік. Істеу дегеніміз не еді? Нені білдіретін істеу? Естеріңе түсті ма? Істеу дегеніміз іс-қимылдың, іс-әрекеттің әр алуан мезгілін, мекенін, мөлшерін, сындық амалдық белгілерін, болу себебі мен мақсатын білдіретін еді. Бұлай қарағанда айтсаңдар, сол іс-әрекеттің мақсатын, мезгілін, себебін білдіретін. Естеріңе түсті ма? Жарайды. Енді қайсыларың естерін істеудің мағыналық түрлері естеріңізде бар? Қандай істеудің мағыналық түрлері бар? Мезгіл, тамаша, мекен, мөлшер, сын қимыл, күшейткіш, мақсат, себеп салдар істеулер. Қымбатты оқушылар, оқулықтарыңыздағы тағы бір сіздердің өтініш істеу деген тақырыпты тағы қайталап өтіңіздер. Жарай ма? Енді жаңағы оқыған мәтіндегі біз негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктеп аламыз. Сөйлемдерді, оқушылар мән беріңдер. Сөздер емес, сөйлемдер. Сөйлем дегеніміз бір немесе бірнеше сөздің несі жиынтығы, белгілі мағыналы ойды білдіреді. Сол негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктеп аласыздар. Соны іріктеп болғаннан кейін жаңа оқылған тұтас мәтіннен бір жинақы мәтін жазуымыз керек. Түсінікті ма? Сол мәтінді жазып болғаннан кейін өздерің жазған мәтіннен біз өткен істеудің мағыналық түрлерін ажыратасыздар. Түсінікті ма? Жарайды, тамаша. Енді осы тапсырманы орындап болғаннан кейін маған жолдап жіберулеріңізге болады. Классрумда біздің неміз бар, қазақ тілі әдебиетіне арналған тобымыз бар. Соған жіберсеңіздер де болады. Болмаса, комментарийға қалдырып отырсаңыздар да болады. Істеудің мағыналық түрлері жайлы біліп жатсаңыздар, қай сөйлемдер, негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді біліп жатсаңыздар, бұл тапсырманы жаңағы біз оқыған мәтін бойынша орындаймыз оқушылар. Негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктеп аламыз, содан кейін тұтас мәтіннен жинақы мәтін жазамыз. Жазып болғаннан кейін біз 3-ші тоқсанда өткен істеу жайлы тақырыпты, істеудің мағыналық түрлері жайлы есімізге тағы түсіріп, сол өздерің жазған мәтіннен істеудің түрлерін ажыратамыз. Жарайсыңдар. Енді осыны жазып болсақ оқушылар, біз әрі қарай тапсырмамызға өтейік. Енді сіздерге кітап оқудың пайдасы жайлы қосымша ақпарат бергім келіп отыр. Осы кітап оқудың адамға қандай пайдасы бар екен? Қане бір көріп, тыңдап, тамашалайықшы. Кітап оқудың пайдасы неде? Неге кейбір адамдар оқуды әлі де жалғастыруда? Себебі кітап оқу біріншіден логикалық ойлауды дамытады. Бұған көптеген тәжірибеден көз жеткізуге болады. Мысалы, бұрын сөзге шорқақтық танытатын адамдар қолына кітап ұстап классикалық шығарманы оқи бастағаннан-ақ көп ұзамай өз ойын еркін жеткізе алатындай дәрежеге жетеді. Сондай-ақ оқығаныңды іштей талдай бастасаң, адам психологиясын жетік түсінуге мол мүмкіндік береді. Адам ағзасының қартаймауына да кітап оқудың септігі бар екенін оқымыстылар дәлелдеуде. Әсіресе егде адамдар үшін бұл ерекше пайдалы көрінеді.
Біріншіден, оқылған сөзді санада бейнеге айналдыру қабілетін жақсартуға әсер етсе, екіншіден, оқу ойды жинақтауға көмектеседі. Сондықтан кітаптың қартайғанда да белсенді ақыл ойды сақтап қалуға пайдасы бар екен. Енді оқушылар, жаңа кітап оқудың пайдасы жайлы білдік. Енді біз бос уақытымызды қалай өткіземіз демей, әдемі, жақсы, өзіміздің жас ерекшелігімізге сай кітаптарды оқуды әдетке айналдыруымыз керек. Жарайды, тамаша. Енді оқушылар, сіздерге үй жұмысы кітаптарыңыздағы 158-ші парақтағы 5-ші тапсырма беріледі. Енді оқушылар, қазір сіздер демалыстасыздар, солай ма? Қашықтықтан оқығалы жатырмыз. Енді өздеріңіз, барлығыңыз мектебіңіздегі кітапханаларды естеріңізге түсіріңіздерші. Ол қай бөлімде жайғасқан, онда қандай кітапхана, кітаптар бар, өздері қандай кітаптар алып оқыдыңдар. Сіздерге осындай көркем шығармаларды ұсынатын кітапханашы апайларыңыздың есімдерін естеріңізге түсіріп, бір мектептеріңізге саяхат жасап жіберіңіздер қане. Көз алдарыңызға келді ма мектептегі кітапханаңыз, кітапханашы апайларыңыз? Олай болса, сіздерге берілетін тапсырма мектеп кітапханасы немесе өзің оқырманы болып табылатын кітапхана туралы кітапханашыдан сұхбат алып, диалог түрінде жазыңыздар. Өздері мүмкін басқа кітапханаларға барып, жазылып, кітаптар алып жүрген шығарсыздар. Сол кітапханашы апайларды естеріңізге түсіріп, кітапхана туралы кітапханашыдан сұхбат аласыңдар. Диалог түрінде жазамыз. Диалог дегеніміз бір немесе бірнеше кейіпкердің сөйлеген сөзі, солай ма? Диалог болады. Ал монолог дегеніміз бір адамның өзінің ішкі ойы, өзінің жеке пікірі. Солай ма? Жарайды, тамаша. Келесі сабақта кездескенше сау, саламат болыңыздар. Тапсырманы орындап, маған жібересіздер деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.